Vallahi. Halime kız ben de bir göreyim. Alo. Halime. Ay rahmet ya. Ay toyuna varalmadım endi, rencime. Endi hazır karantin koy endi. Metin böyle 65 yaştan joğardagılar uydan çıkmasın dep жатыр koy. Rencime, kelesi toyuna varam, mene pandemiya ketsin. Ya rencime, biz tertip saktaytın adamız koy. Жақсы, давай. Армысыңдар, құрметті менің сүйікті көрермендерім. Техношалдар мен техно апалар. Сіздермен бірге бүгін iPhone руынан шыққан шыман апаларым. Бүгінгі талқылайтын тақырып интернет браузер деп аталады. Өте маңызды тақырып. Себебі сіз енді кезекте тұрмайтын боласыз. Далада ауа райы қандай екенін білетін боласыз. Тіпті доллардың қандай екенін білетін боласыз. Иә, оның бәрі сіздің кішкентай ғана ұялы телефоныңыздың ішінде. Бастаймыз ба? Бисмилла. Кеттік. Браузерімізді ашып, түрік сериалдарынан бастап, мен сияқты модный әжелерге арналған әдемі камзолдар мен гламурный мәскалүштер тауып алуға болады. Ал егер браузер арқылы Астана хабтың сайтына кірсеңіз, күні бүгінге дейін 375 IT компаниялар осы технопарк арқылы дамыған екен білесіз. Мүмкін сіз де сол компаниялардың қатарына кіріп қаларсыз. Кім білет? Технологиялық кәсіпкерлерге қандай қолдау керектігін astanahub.com сайтынан біле аласыздар. Кез келген телефонда интернет браузер бар. Мысал үшін сізде iPhone болса, Safari'ға кіресіз. Ал егер де сізде Samsung болса, Android арқылы Googleға кіресіз де бәрін оқи бересіз. Сізді бүгінгі шыққан жаңалықтар қызықтыратын болса, браузерға жаңалықтар деп жазасыз да, әрі қарай тамсанып оқи бересіз. Ай балам, саған Трамптың саясатын айма, әлде Байденнің саясатын айма? Саған Макронның позициясын айма келін, әлде ұнамай ма? Ай балаларым, екеуіңе айтайын, ана Человек-пауктың жаңа киносы шықты ғой, көрдіңдер ме? Керек, көрсін шайларың ішіңдір шия болды. Сақ болыңыздар, әлемдік жаңалықтар бәріне қызық емес. Алло, Қалима? Яғылды, шын ба? Қазір келем. Жақсы. Әй, оператор бала. Ана площадьта ярмарка болып жатыр дейді. Мен тез барып келейін. Керек заттарымды алып алайын. Дала суық па? Білмеймін, апа. Сендер осы не білесіңдер, ішіп жегеннен басқа. Түк білмейді екенсің бір. Телефоннан қарай салайыншы. Ауа райын білу үшін браузерге ауа райы Алматы деп жазамыз да, бүгінгі күннің ғана емес, сағаттап қандай температура болатынын білуге болады. Әже. Ау жаным. Маған ертегі айтып беріңізші. Ертегі? Қандай ертегі айтып берейін? Капитан Америка. О жаным, ондай ертегі білмеймін ғой, мен басқасын айтып берейін. Қандай? Супергерой. Құдай, ондай. Ай, давай ертөстікті айтып берейін мен саған. Жоқ, мен Бэтмен көрім келіп тұр. Баяу жаныма ондай ертегілер мен қайдан білем оны? Құрсын ұйықташ білмеймін. Ондай ертегіні білмеймін. Мен саған одан да ертөстік туралы айтып берейін да. Айтпақшы, білгенге маржан, білмегенге арзан. Егер сіз жақындарыңыздың күні сәтті өтсін десеңіздер, WhatsApp-қа әдемі сурет жіберуді үйретемін. Ал ол үшін
Браузерде кәсіби мерекеге қатысты немесе жұма күнін ұмытпай құттықтағыңыз келсе, түрлі суреттер шығады. Біреуін таңдап, скачать изображение мәзірін таңдаңыз. Бұл суретті сосын оп-оңай WhatsApp группаларға жібере аласыз. Ой, мынаны үйреткенім үшін жастардың қарғысына қалатын сияқтымын ғой құрсын. Ай, брокколи қостың ба? Не ол? Брокколи деймін. Ол не нәрсе? Апа? Ой, лай тұрш. Есімнен танып қалады екенсің. Мынау брокколи деген. Қазір 20 минуттан кейін мынандай кішкентай қызыл бұрыш саласың, сосын 10 минуттан кейін ет саласың. Жақсы ащы шорба болады. Апа, бұл манный каша ғой? Манный. Интернет браузерде сонымен қатар тамақ әзірлеудің түрлі рецептерін таба аласыз. Ескерту, эксперимент жасаған кезде абай болыңыздар. Жарайды. Жасай бер, жарайды. Ал енді құрметті менің сүйікті көрермендерім, барлығыңызды ең пайдалы қосымшамен таныстырайын. Біздің елде өзіміздің электрондық үкіметіміз бар. egop.kz деп терсеңіз шығады. Бұл жерде сіз мекен жайыңыз туралы анықтаманы, үйлену туралы немесе, Құдай сақтасын, әрине, айырылысу жайлы анықтаманы, сонымен қатар немереңіз туылса, оның да анықтамасын кезексіз ешқайда бармай алуыңызға болады. Алтынай, мен ана нәс киімді көрмедің бе? Ойбай. Жан, жұмыстан шығып келе жатқаныңда адресіне справка ала келші. Жұмыстан сұрап жатыр еді. Бұл керек емес енді. Айтқандай, Жан, мен кейін кезде бір түрлі болып жүрмін. Аяғым ауыр сияқты ма? Туу туралы куәлік? Мен әлі босанбадым ғой? Қойшты. Браузерімізді ашып, түрік сериалдарынан бастап, мен сияқты модный әжелерге арналған әдемі камзолдармен гламурный мәскалүштер тауып алуға болады. Ал егер браузер арқылы Астана Хабтың сайтына кірсеңіз, күні бүгінге дейін 375 IT компаниялар осы технопарк арқылы дамыған екен білесіз. Мүмкін сіз де сол компаниялардың қатарына кіріп қаларсыз. Кім білет? Технологиялық кәсіпкерлерге қандай қолдау керектігін astanahub.com Вкладка дегеніміз бұл браузерде бөлек бір ашылған веб парақша. Сайт дегеніміз бұл түрлі белгілер біріктірілген веб парақша. Мысал үшін, менің сайтым бар. Кіріңдер десе, ол үй сатуы мүмкін, ол машина сатуы мүмкін, ол керек десеңіз, адамға күнделікті қажет заттарды сатуы мүмкін. Осыны сайт деп атайды. Браузер историясы, ол сенің қандай да бір сайтқа кіргеніңді сақтап қалатын орын. Избіріне, бұл браузердағы сенің сүйікті арнайы таңдап қойған сайттарың. Мысал үшін, менің сүйікті сайтым Астана Хаб деген сияқты. Загрузки, мысал үшін, сенің интернеттен жүктеп алған дүниелерің. Онлайн және офлайн деген сөз ағылшын тілінен аударылғанда байланыста болу немесе байланыстан ажыратылған деген сөз. Мысал үшін, байланыста болу ол онлайн, ал офлайн деген сөз байланыстан ажырады деген сөз. Сондықтан да барлығыңыздың үйдегі кішкентай балаларыңыз қазір байланыста болып сабақ алып жатыр. Бұл онлайн сабақ деген сөз. Онлайн сабақты қосып қойып, өзі ұйықтап жатса,
Бұл онлайн қосулы, өзі офлайн деген сөз. Электрондық үкімет деген сөз, бір сөзбен айтқанда кезектерді азайтуға мүмкіндік береді. Мысал үшін, сіз үйде отырып алып, компьютеріңіз болса болды, барлық жұмысты жасай бересіз. Сізге керегі жоқ. Халыққа қызмет көрсету орталығына барып, автобусқа мініп, шаршап, кезекке тұрып, біреумен ұрысып, нервіңді шыңғылудың қажеті жоқ. Үйде компьютерің болса болды, сол жұмыстың барлығын бітіре аласыз. СК немесе ЭЦП. Бұл дегеніміз электрондық цифрлық қолтаңба. Қазір осы ЭЦП дегенді көбісі түсінбей жатыр. Ал мен қазір осыны күрделендіріп, түсіндіріп кетемін. Енді қол қою үшін бір жерге барудың қажеті жоқ. Барлығы онлайн түрде шешіледі. Сіз тек қана блогер. Мысал үшін интернетте күніге уақытымен өзінің видеосын немесе фотосын қалдырмай жариялап отыратын адамды блогер дейді. Мысал үшін мен Шиман апа блогер. Контент дегеніміз сол блогердің YouTube каналына салып отыратын видеолардың мазмұны. Канал. Ол мысал үшін YouTube'та кез келген блогер өзінің контентін жүктеп халыққа ұсынылатын орын. Мысалы, мен бір каналдың қожайынымын. Тренд. Мысал үшін тренд дегеніміз кең мағынада алған кезде ол даму бағыты дегенді білдіреді. Мысал үшін, менің құрбыларыма алтын тіс салдыру, протез салдыру ол тренд. Тағы да трендті мысал келтіре кетейік. Тойда жанды дауыспен ән айту ол трендке айналмай тұр. Кликбейт. Мысал үшін YouTube'та қызық видеоны көру үшін оған қызық ат қоя білу, яғни қызық тақырып қоя білу. Мысал үшін мен Шиман апа Верка Сердючкамен ән салды десе қызық қой. Көресіздер ғой. Сол сияқты кликбейт деген осы. Дайрект. Инстаграмдағы қолданушыға фото, видео немесе жеке хаттама жібере аласыз. Ең қызығы, оны тек сен және сенімен сұхбаттасып отырған адам көре алады. Лайк. Инстаграмдағы ең құнды дүние. 100 теңгең болғанша 100 лайкың болсын. Лайксыз пост, ормансыз бұлбұл. Аузы қисық болса да лайкі көп адам сөйлесін. Лайк үшін вайынға түс. Жалпы лайк бұл адамның Инстаграмда ұнайтындығын білдіретін батырма. Селфи. Бұл селфи деген сөз өзін-өзі суретке түсіру немесе видеоға түсіру деген сөз. Жалпы селф деген сөз ағылшын тілінен аударғанда өзін-өзі түсіру деген сөз екен. Подписчик. Подписчик деген сөз Инстаграмдағы сенің оқырмандарың, яғни бұл сенің аудиторияң, сенің көрермендерің деген сөз. Неғұрлым подписчигің көп болса, соғұрлым сен танымалсың деген сөз. Сторис. Бұл қарапайым тілмен айтқан кезде өзіңді өзің фотоға түсіру немесе бейнелеу. Яғни бұл сіз жүктегеннен кейін 24 сағаттың ішінде автоматты түрде өшіп қалатын фото-видеолар. Біздің ауылдың қатындары 15 секундтың ішінде сол сторисқа біруді личка. Әлеуметтік желілерде жеке хабарламаларды білдіретін термин. Спам. Бұл интернет қолданушыларының келісім бермегеніне қарамастан жаппай хабарламаларды, басқа да материалдарды тарату. Мысал үшін, Қытайдан ішінде вакцинасы бар банандар ешқашан келген жоқ. Оның бәрі өтірік. Аспанда вертолеттер ұшып жүріп, вирус таратқан жоқ. Ол да өтірік. Сол сияқты спамдардан сақ болыңыздар. Эмодзи. Бұл интернеттегі отырған адамдардың эмоцияларын білдіретін термин. Мысалы, сіз күлсеңіз, мынандай смайлинг жібересіз. Ренжісеңіз, мынандай смайлинг жібересіз. Ұялсаңыз, биткен смайлинг жібересіз. Сол сияқты тағы да басқа смайлингтер көп. Эмодзи деп осыны айтады. Мессенджер. Мессенджер дегеніміз смартфонға немесе дербес компьютерлерге арналған қосымша.
Мысалы WhatsApp, Telegram ол мессенджердің бір түрі. Жақында Егов мобайл қосымшасының жаңа фишкалары шықты. Тіркелу үшін өз нөміріңізді жазасыз, сосын SMS-пен код келеді, соны енгізесіз. Содан кейін камераны қосу үшін рұқсат бересіз. Мінекей. Сәлем баршаңа. Жеке куәлігіңіздің нөмірін жазасыз, сосын жаңа құпия сөз, яғни пароль ойлап табасыз. Айтпақшы, мынау пароль бар ғой, құпия сөз ше. Бір үлкен әріп, және бір кішкентай әріп, арнайы символдар және сандар болу керек. Андайына 1, 2, 4, үлкен А деген жеп-жеңіл пароль жаздаңыздар. Тым қиындығы жоқ. Даже мен сияқты үлкен ата әжелерде үйреніп алады. Браузердің бәрін аралап шықтық. Енді сіз немереңіздің басын қатырмай, барлығын өздеріңіз табатын боласыздар. Сосын бар ғой, браузердағы барлық нәрсенің бәрін өшіруге болады. Мысал үшін, очистить история браузера дегенді басасыз да, бәрін өшіріп тастайсыз. Бітті. Ал шалдар, кемпірлер, енді өздерің точно бәрін білетін болдыңдар. Ал ендеше мен кезекті батамды берейін. Бата десең берейін, дұрыс сөздер терейін. Интернет деген бәле бар, іздегенің алдыңнан іздемейік табылар. Браузерлерің ашылсын, информация шашылсын, ұятсыз нәрсе көрмеңдер, керексіз сайтқа кірмеңдер. Сетің тупит етпесін, іздеп тапқан ақпарат құлағыңнан кетпесін. 4G орнасын, пайдасы болса егерде, интернет болсын жолдасың. Әумин. Әй балам, Шиман апаңды ренжітпей, мына видеоға лайк және подписаться дегенді бас. Түсіндің бе? Ей жаным.